Қайырлы кеш, Қытай жұмысшыларының жаппай тепкісінің астында қалған қазақ отбасы Үрімжі қаласындағы ауруханада әлі жатыр. Өздерінің меншігіндегі жер телімдерінің үстінен жол салуға қарсы болған қазақ шаңырағы жол жөндеушілердің таяғына ұрынған. Үш күннен бері бұл оқиға туралы қаншама қазақ сайттары жазып жатқанымен оларға қол ұшын берер ешкім болмай тұр. Ресей этникалық шекара орыс тілділердің құқығын қорғау деген желеумен кез келген мемлекеттің ішкісіне араласа кетсе, Қазақстанның ресми органдары тұрмақ, қоғамдық негіздегі дүние жүзі қазақтары қауымдастығы да бұл оқиға туралы тіс жармады. Қанды оқиға Үрімжі қаласының маңындағы машина құдық деп аталатын көктеулікте болған Қытай билігі сол маңнан жол салмақ болыпты. Алайда жер иелері, яғни сондағы жергілікті қазақтарға өтемақы ретінде аз ғана қаражат ұсыныпты. Бұған келіспеген қандастарымыз жолды жауып тастаған. Алайда жергілікті қазақтардың бұл қылығы жақпаған Қытай жұмысшылары олардың жолда тұрған көліктерін таяқпен ұрып сындырып, өздерін аяусыз соққыға жыққан. Тоқтата деді, енді ұр деген сөздерін естідім, мен ес ақылымыз біздің шық кетті болған менен біраз, енді өлтіреміз, көніп қоямыз деген секілді біраз сөздерін ұқтым енді. Қазір Үрімжі ауруханасына жатқан Жеңіскүл Мағыражбен телефон арқылы тілдестік. Айтуынша жергілікті полиция қызметкерлері келгенше, Қытай жұмысшылары балашаға әйел демей, бәрін таяқтың астына алған. Мына кадрларда Қытай жұмысшысы кеудесінен итеріп, жерге құлатқан қыз бала Жеңіскүл Мағыраждың қызы. Қанды қақтығыстан қолы сынып ауруханаға жатқан әйел ұлының жарақаты тым ауыр дейді. Менің қолым сынды, сол ұлымды ұрғанда, сол ұлымды қорғай үстіне жатып ап, басын қорғап, басын құшақтап жатып алғанда сол, сол менің қолым сынды, сол ұлымның басын аман ақ қалдым сол арқылы. Сіз немен ұрды олар? Қолдарында не болды? Қолдарында жотының сабы, жотудың сабы менен күрек бар. Ол жерде туған әпкем бар, бәрі ұрмаға шейін ұрма деп оның төбесіне бүйтіп қорғалайды ғой. Қорғалаған кезде оған да қарамай ұланды, сол тепкілеп ұрып, ана әйел адамдарды шаштынан жұлып лақтырып, былайша айтқанда балаларға дейін жүгіріп, бұларды тұқыммен дұздай құрту керек, былайша айтқанда деп солай істейді. Соны жас кәрісіне қарамай жарақат алғандардың жанына ауыртқан, ашындырған жағдай денелерінің қанға бөккен емес, Қытай жұмысшыларының айтқан ауыр сөз, дейді Ерлан Төлеутай. Сендер қазақ, ана жерде ұланды ұстап алады да, сендер қазақ малсыңдар, тауда өскенсіңдер, сендердің иелерің жоқ, былайша айтқанда біз сендерді өлтіріп құндарыңды төлейміз, дейді да, былайша айтқанда. Ұлан Нұрмұрат даулы жердің иесі Нұрмұрат Махмұттың ұлы. Қазақтардың қарсылығы шымбайына батқан жұмысшылар ұланды екі адамға ұстатып қойып, бізге тізе бүгіп, бас ұр, әйтпесе өлтіреміз деп қорқытқан. Мына суреттегі қанжоса болған азамат қазір Үрімжі ауруханасында жатыр. Өзімен тілдесе алмадық, оған қарап шыққан балдызымен телефон арқылы сөйлестік. Алғашында кеңседер ауырмаған, бүгін басым ауырып таңертеңнен бері қарай сол қатты ауырып жатыр деп жатыр да басымда. А денесінде жарақаты көп па? Денесінде мына аяғында бар, қолдарында және бел арқаларында ғой. Негізі ана тізерлетеміз деп желкесін ұрған ғой. Енді бір күннен соң қолы сынған ұланның анасы Жеңіскүлге ота жасалады, бірақ Қытай дәрігерлері ол кісінің енді қанша мәрте пышаққа түсетінін ашып айтып отырған жоқ. Ұланның өзі де Қытай дәрігерлерінің жіті назарында. Ал жергілікті полиция қызметкерлері болса, жәбірленушілерден екі күннің бірінде жауап алуда. Жазықтылар ұсталса, жазаға тартамыз деп отыр. Алайда екі-үш күннен бері қазақ сайттары жарыса жазып жатқан жағдайға қатысты азаматы соққыға жығылған қазақ үкіметі үнсіз отыр. Ирина Савичанқызы, Бауыржан Нарымбетов, Рената Бұлхайыров, Информбюро 31 арна.